Путиннің Украина халқына, Украина мемлекетіне қарсы жариялаған арнайы әскери операциясы, яғни СВО-ның жаңа міндеті айқындалды. Ресейдің кезекті қаруы МиГ-31 Эстония аспанында 12 минут бойы ұшып жүрді. Украинаның дрондары Қырымға жетті. Украинаның дрондары Саратов өңіріндегі мұнай зауытын атқылады. Сәлем достар, армысыздар ағайын. Менің есімім Аида Қыдырбай. Әдеттегідей, Украина 8 жылға созылған іс-сапар кітабының авторымын және Украина-Ресей арасындағы соғысты қазақ тілінде, ана тілінде барынша түсінікті етіп және Киевтің қазағы ретінде, Киевте 10 жыл бойы тұрған тілші ретінде талқылауға құқым бар деп есептеймін. Сондықтан осы арнайы YouTube арнамды осы соғысқа арнадым. Сондықтан бұл ақпаратты көріп отырып, арнама жазылыңыздар, комментарий қалдырыңыздар, лайк, дизлайк бәрі мен үшін маңызды. Сіздердің кері байланыстарыңыз мен үшін маңызды. Және бұл ақпарат ана тілде, қазақ тілде жазылғаннан кейін YouTube-тың алгоритмі бойынша ары қарай жылжыту үшін сіздердің сөздеріңіз, сіздердің қолдауларыңыз мен үшін маңызды. Олай болса, ақпаратты рет-ретімен бастайық. 21 қыркүйек, осыдан 3 жыл бұрын Ресей өзара ішінара мобилизация жариялаған еді. Ресми ақпарат бойынша 300-ге жуық адам мобилизацияға әскерге тартылған. Бейресми мәлімет бойынша әрине әскерге тартылған адамның саны 1 миллионға жетті және Украина жеріне 72 сағаттың ішінде жөнелтілді. Оның ішінде тәжірибесі жоқ, соғысып көрмеген, қолына қару алмаған, жаңағы мобники, чмобники деп айтатын түрлері де сондай әскерге ұқсамайтын, аннан қашқан, мыннан қашқан, көбінесе шынымен де түрмеден шыққан, көбінесе зэктарды, ауру сырқауы бар, қысқасы. Мәскеу емес, Санкт-Петербург емес, ауыл-ауылдан барынша орыс емес ұлты, көбінесе мигранттарды да тартқанын білесіздер. Әрине ол кезде Шойгу болатын жаңағы. Соның басқасында бәріне жауап беретін. Шойгу өзінің ұлын жөнелткен жоқ, әрине. Пропаганданың жұлдызы саналатын Соловьев өз ұлын жөнелткен жоқ. Соғысты аз сағатты жақтайтын Песков өз ұлын жөнелткен жоқ. Әрине қарапайым халық, мүмкіндігінше орыс емес, мигранттардан алынған адамдар әрине Украина жеріне батальон болып жөнелтілді. Оның о баста жаңағы қаншамасы бірден қайтыс болды. Өйткені бұрын соңды қолына қару алмаған, бұрын соңды әскерде болмаған. Бірақ ең үлкен мотивация әрине ол ақша, 1 миллион рубльге дейін берілді. Шатаспасам, және бір реттік көмек ретінде федералдығы бар, жергіліктісі бар. Әрине, бірақ одан кейін жаңалықтарды оқып отырсақ, қандай да бір үлкен ауылда жердің бір жеріндегі орыстың жерінде еркегі қалмаған ауылдардың қаншама көп екенін әлі айтады. Бос қалған ер адамсыз. Және бұл ақпарат барынша шынайы деп ойлаймын. Бір мәселені айта кеткім келеді. Біз магистратураны Украинаның Шевченко университетінде оқыған кезде біз социология деген пәнді оқыдық. Кеңес кезіне арналған, жалпы Украина-Ресей арасындағы соғысты жасаушы ең үлкен күштің бірі журналистер деп білемін. Әлі күнге дейін Ресейдің пропагандалық бақ құралдары халқына барынша ақпаратты, шынайы ақпаратты жеткізуге тырыспайды. Осы мобилизация кезінде де оларды керемет батыр қылып, Украинадағы фашистер, Украинадағы нацистер, жаңағы Киев режимі деп айтқанда ауыздарына әрине сөз шықпайды. Ауыздарына тимей осындай ақпарат береді халыққа. Бірақ шын мәніндегі фашистердің қайда екенін әрине сіздер жақсы білесіздер. Олар өте шовинист халық, басқа халықты жамандағанда сондай керемет. Ал Украинаны нацистер, Украинаны фашистер деп айтқан кезде пропагандалық мемлекеттік бақ құралдары шынымен де жаңағы 3 күндей көрсең орыстың телевидениясын, оған сеніп қалуға болады. Жоғары сапада түсірілген, Украинаның сондай бір-біріне қас жау қылған, осыны жасаған журналистер деп сенуге болады. Пропагандалық бақ құралдар. Әрине орыс тілінде мықты жасайтын барынша тәуелсіз журналистердің бәрі қазір сыртта отыр деп білем. Бірақ осы соғысты
бауырлар арасындағы, көршілер арасындағы соғысты жасаған әрине мемлекеттік арнаның журналистері. 21 қыркүйек күні мобилизация, 3 жыл бұрынғы мобилизацияда да бізге НАТО шабуылдап жатыр. Бізге қарсы Европа, барлық Европа қаруын кезеп жатыр. Барлық әлем бізге қас, барлық әлем бізді көре алмайды. Ұлы Ресей империясы, ұлы, басқалары фашист, басқалары нацист, тек Ресей ғана мықты. Осы жүйені, осы саясатты орыс билігі әлі де мықтап ұстап келе жатыр. Қазір қарап отырсаң, орыстың қаруы Эстонияға дейін жетті деп қорқытып үркітетін бір жаңалықтарды оқимын. Бірақ бұл дәл қазір орыстың Еуропаға қарсы жүргізетін қауқар қалмады деп сенемін. Бірақ олардың мигі бар, жаңағы дроны бар, біресе Польша жеріне, біресе Румыния жеріне, біресе Эстонияға ұшып келуінің өз себебі бар деп білеймін. Өйткені бұл соғысқа Еуропаның көзқарасы қалай екен деген бәлкім Ресейдің саясаты жатыр. Бірақ Ресей ресми түрде бұл біздің қару емес, бұл Украинаның провокациясы деп жауап беруі заңдылық. Өйткені қазір тек майдан шебіндегі, тек қарудағы соғыс емес, дәл қазір ақпараттық соғыстың да кезеңі. Олардың кезеңі, Лавровты алайық, Захарованы алайық, пропагандалық бақ журналистері, бәрі де баяғы сол соғыста басталған саясат. Бізді батыс әлемі көре алмайды, біз мықтымыз. Тіпті кеше интервидение деген ән байқау өтті. Бұл саяси шара емес деп мәлімдеді, бірақ Путині де, Лавровы да, жаңағы Захаровасы да интервидение туралы ән байқауының керемет өткенін, оған тіпті қаншама халықтың қатысқанын, біз деген дәстүрлі құндылықтарды дәріптеушіміз дегеннің өзінде бас жүлдені алған адам жаңағы дәстүрлі емес саясат ұстанатын, саясат емес, дәстүрлі емес құндылықты ұстамайтын жігіттің жеңіп шыққаны мәлім болды. Яғни өтірікпен өтірік бір нәрсені шылап жауып, әйтеуір біз мықты елміз деген саясатты әрі қарай өзінің елдеріне тықпалай беру. Бірақ бір нәрсені көруге болады. Бәрібір де жаңағы халықтан сұрасаң, осы арнайы әскери операцияның шын мәнінде қандай мақсаты десең, әрине олар Украинаны сондай жек көрінішпен айтады. Яғни журналистердің діттеген мақсатына бәрібір жеткенін көруге болады. Және СВО арнайы әскери операцияның тағы бір мақсаты айқындалды, ол демография. Әрине Украина жеріне миллион орыс әскері жіберілгеннен кейін, аннан қашқан, мұннан қашқан болса да, бәрібір бұл мобилизация деп айтуға болады, Ресейдің қоғамын дүр сілкіндіріп алды. Естеріңізде болса, 3 жыл бұрын 21 қыркүйек күні Ресей мобилизацияны жариялаған кезде қоғам дүр сілкінді. Миллионға жуық адам, миллионға жуық орыстың азаматы шет жаққа қашып шықты. Оның ішінде Астанаға келгендері бар, оның ішінде Алматыға келгендері бар, үлкен кезекпен жаңағы Балтық елдеріне кеткені бар, Еуропаға кеткені бар, сыртқа миллионға жуық орыс азаматы қашты. Бұны көрген Ресей билігі әрине мобилизацияның қанша теледидардан, қаншама фашист деп, қаншама нацист деп айтса да, тікелей сенің басыңа келгеннен кейін бұл соғыс, мобилизация әрине орыстың қоғамы шошты. Жаңағы күйеулері қашты, ағалары қашты, бірақ билік бәрібір де жаңағы 300 мың адамды жинап алды. Ол кезде Украинаның әскерлері Харьковтегі жаңағы жау қолын бетін қайтарған еді. Бұл мобилизация бәрібір де жаңағы жасалды, әлі де жасалып жатыр. Бірақ ол қазір теледидардан көп айтылмайды. Электрондық реестр құрылған, және контракт бойынша Украина жеріне баратындардың жолы әлде қайда жеңілдеді. Бұрынғыдай 3 ай бойы медициналық тексерістен өтпейді, және жаңағы міндетті түрде орыс ұлты болуы керек емес. Сондай бір қатар жеңілдіктер бар, және орыстар әлі күнге дейін мүмкіндігінше орыс азаматын емес, мигранттарды, не болмаса жаңағы аз ұлт өкілдерін көбінесе Украинаға айдап жатыр. Оны
жаңағы көруге болады. Көбінесе Украина жерінде жүрген орыс азаматтарынан интервью алған украин журналистері тіпті білімі де өте таяз, шынымен де түрмеден қашып шыққан адамдардың жаңағы Украина жерінде соғысып жүргенін дәлелдейтін видеолар өте көп. Олардан тіпті Украина мемлекеті дербес ел екенін білесің бе деген кезде олар я солай ма деп мысалы таңғалып жауап беріп отырады. Шын мәнінде соншалықты білімі таяз, не болмаса жаңағы түрмеде адам өлтіріп отырған, не болмаса күдікке ілінген ісі қазір давлениемен, қысыммен контрактта отырғызу жүріп жатыр. Бастапқы кезде әрбір Украинаға барған орыстың әрбір екінші адам өте кедей деген мәлімет бар. Мысалы жаңағы контракт отырған кезде бір реттік федералдық көмек алады, айлық алады. Бұл оларға әрине үлкен мотивация. Қазір Украинада әскери реформаны жаңарту үшін, жаңа заңды қолға алу үшін бізде мысалы мұғалімдердің айлығын көтермей тұрып, әскерлердің жағдайын жасауымыз керек деген қоғамда осындай билікке айтып отырған назы бар, және бұған сенуге болады, және бұны құптауға болады. Өйткені қазір Украинаның мемлекетін, Украинаның дербестігін, Украинаның орыстарға қарсы күшін ұстап отырған ол әрине Украинаның әскері. Сонымен тағы бір жақсы жаңалық, ол Украинаның дрондары Саратов өңіріндегі мұнай зауытына жетті және Қырымдағы мейрамханаға түсті. Ресейдің пропагандалық бақ журналистері әрине бірден санаторийға келіп түсті деп жазды. Украинаның дрондары Қырымдағы мектептің күлін көкке ұшырды деп жазды. Яғни барынша ақпаратты бұрмалау, мектеп, жаңағы аурухана, санаторий деп айтсаң әрине Украинаға деген жек көрініш одан сайын үдей түседі. Осыны жақсы білетін журналистер көбінесе жаңағы Украинаның дрондары жаңағы айлық алайын деп тұрған, не болмаса осы Донецкте болды ғой, орыстың оғы зейнеткерлердің жаңағы кезекте тұрған зейнеткерлерге келіп түскен, 21 адам қырылған. Бірақ оны Ресейдің тілшілері Украинаның әскерлері деп жазды. Яғни тағы қайталап айтам, қазір майдан шебіндегі жаңалықтар ғана емес, қазір ақпараттық соғыстың кезеңі. Сондықтан да комментарий жазып, арнама жазылып, мені қолдап отырсаңыздар, бұл ақпараттың барынша көп адам көруіне бір кісідей атсалысасыздар. Өйткені бұл соғыста біздің де бес қаруымыз түгел болу керек деп есептеймін. Ол үшін барынша шынайы жаңалықтарды және Украинада ешқандай фашистердің, Украинада ешқандай нацистердің жоқ екенін, әрине әрбір халықта қатты бір асыра ұлтшылдық деген нәрсе болатын шығар. Бірақ бұл тұтас халықты тападай тал түсте қырып салуға жол ашпайды. Және соғыс ашуға бұл тікелей себеп. Өйткені Ресейдің өз ішінде де фашист дейсіз бе, нацист дейсіз бе, асыра ұлтын сүйушілер өте көп. Сондықтан бұл соғыста бәрібір шындық ашылады деген ниетім бар. Бұл шындықты ашуға мен де өз үлесімді ары қарай қоса беремін. Онда келесі кездескенше аман сау болайық. Сіздердің комментарий және лайк, дизлайк күтемін. Тағы қайталап айтам, бұл мен үшін бәрі маңызды, және соны жасайтын адамдарға, комментарий жазған адамдарға алдын ала көп алғысымды жеткіземін.